көктемде солтүстік қазақстан облысында су тасу қаупы басым өйткені бұл терскейде қаңтар айында жауған қар рекордтық көрсеткішке жетті қазгидромет мамандардың мәліметінше жауын шашын әдеттегі мөлшерден екі жарым есе көп түсті Бұл болжам бойынша ақпан мен наурыз айларында да қар жауып боран соғады сондықтан жергілікті билік пен құтқарушылар қазірден бастап алдын, алдын, алдын шараларын қолға алу керек деп отыр синоптиктер